Әдетте жаңа жылды аяз ата мен ақшақарсыз елестете алмаушы едік. Енді мұның бәрі өткеннің еншісінде қалған. Өйткені қазіргі уақытта көңілді кешті мультфильм кейіпкері Стигматон басқарады. Кеш болашақтың жаңа жылдық көрінісі деп аталса да ешқандай мерекелік белгісі жоқ. Тек бишілер мен сиқыршылар өнер көрсетіп, ресей әншісі Нюша алты әнін ғана орындады. Знаете, я попала на репетицию, когда практически все шоу уже было целиком готово. Было легко, потому что у каждого коллектива независимый номер, который уже очень хорошо распланирован, отрепетирован и сделан, поэтому моя задача была немножко, наверное, соединить. Сценарий бойынша Глик Штердің мақсаты әншіні сиқырлап, бүкіл әлемге зұлымдық әкелушіге айналдыру. Бірақ Нюша адал табынушылардың арқасында әдемі қалпына қайта оралады. Өйткені айлакер көмекшілердің басшысы атақты әзілкештер Игорь Чехов пен Михаил Кукота. Көптен күткен концерт балаларға арналса да, көрермен қатарында егде жастағыларда болды. Шығармашылық ұжым бұл көрініспен ТМД елдерінің барлығын шарламады.